11 қараша саяси жер аударылушы, орыс жазушысы Шохан Уәлиқановтың досы Федор Михайлович Достоевскийдің туғанына 200 жыл. Осыған орай облыстық Пушкин атындағы кітапханада көп қырлы Достоевский атты кең ауқымды кітап көрмесі ұйымдастырылды. Федор Михайлович Достоевский 1821 жылы Мәскеу қаласында дүниеге келген. Ол әкесінің қаталдығы мен сүйіспеншілігін, анасының жұмсақ, нәзік мінезін, бала бағушы Алена Фроловнаның кешкі ертегілерін тыңдап өсті. Күнделікті кешке бүкіл отбасы қонақ бөлмесінде жиналып кітап оқитын. Олар Жуковскийдің, Державиннің, Лермонтовтың, Гюгоның, Гетенің, тағы басқа да көптеген жазушылардың шығармаларын оқыды. Әсіресе көп оқылатын шығарма ол Карамзиннің Ресей мемлекетінің тарихы. Достоевский 17 жасында Пушкиннің барлық шығармаларын жатқа білді. Ата-анасы балаларының дұрыс тәрбиеленуіне, олардың білімді болып өсуіне көп көңіл бөлді. Әдебиетке Достоевский 40-шы жылдардың ортасында келді. Шығармаларының негізгі тақырыбы қоғам, шаруалардың кедей тұрмысы болды. 1846 жылдың көктемінде ол Буташевич Петрашевскиймен танысады. Оның басқарған үйірмесінің белсенді мүшесі болады. Петрашевскийдің үйімі полиция бақылауына алынып, үйімнің барлық мүшелері тұтқынға алынады. Олар 130-дан асты. Олардың қатарында Достоевский да болды. Олардың барлығы өлім жазасына кесілді. Кейіннен өлім жазасы каторгаға ауыстырылып, омбы түрмесіне қамалады. Достоевский 4 жыл каторга және өмір бойы солдаттық қызметке кесіледі. Жарқ етіп сөнген таланттар аз ба? Омбының тар қапас түрмесінен шыққаннан кейін Достоевский Семейге келеді. Осылайша ұлы жазушы Достоевский қазақ даласына жер аударылады. Ол кезде Достоевский каторгалық жұмыстан қажыған, болашаққа деген сенімін жоғалтқан бейбақ адам еді. Ұлы жазушы Достоевский өмірінің жарқында трагедиялық сәттерге толы ой қиялының қауырт жұмыс деген кезеңі осы Семейде тұрған 5 жыл еді. Сол кезде Семейде бұрынғы сөнген шырақ қайта тұтанады. Көрмегенді көріп, өмірінің ең қатал талқысынан шынығып қайта түлеген Достоевский біздің қазақ топырағында өмірінің мәні әдеби шығармашылықпен, жазушылықпен қайта айналса бастайды. Көп уақыт үзілістен кейін ол Степанчикова ауылы және оның тұрғындары ағайдың түсі атты кейін әлемге әйгілі болған шығармаларын осы Семейде жазады. Өлі үй жазбаларының негізін де осы Семейде жазған. Бұл кітаптың ұлы жазушының шығармашылығында орны ерекше. Онда омбының тар қапас түрмесіне өлі үй деп ат қойып, патша түрмесінің шындығын, ондағы бақытсыз жандардың ауыр халін, қиын тағдырын әңгімелейді. Осы Семей қаласында Достоевскийдің жүрегінде ұлы сезім тұтанып, тұңғыш рет жар сүйеді. 1854 жылы омбыда Шохан Уәлихановпен танысады. Олардың таныстығы Семейдегі кездесулерден кейін үлкен достыққа айналады. Ол Достоевский мен Шоханның достығы. Бұл бір жағынан тарихтағы белгілі адамдардың достығына ұқсаста, ал екінші жағынан алып қарасақ, ол ерекше бір достық. Олардың кездескен сайын екеуінің бір-біріне деген достық сезімі арта түскен. Ал кездесу аралығындағы хаттары қандай? Достоевский Шоханға: «Неге екенім білмеймін, сен менің
Буған әнімнен де артықсың деп жазады бір хатында. Соған қарағанда Достоевский мен Шоқанның достығы ой-пікірдің, білім дәрежесінің, талғамның ғана емес, әлде қайда тереңде жатқан рухани адамгершілік үндестік болса керек. Бұл достыққа олар жас айырмашылықтарына қарамастан өмірлерінің соңына дейін адал болды. Кешегі жарқ етіп сөнген жұлдыз Шоқанның ең жақын досын қазақ халқы қалай қастерлемесін. Достоевскийдің алғаш рет атын әйгілі еткен «Бейшаралар» атты алғашқы романы. Бұл шығарманы жазуға жазушының 2 жыл уақыты кетеді. Жазушының қатарластарына да бұл шығарма өте ерекше болады. Өйткені оның кейіпкерлері оқырманның алдына шықпайтын жазған хаттары. Қайғыдан қан жұтқан, кедейшіліктен көз ашпаған 2 бейшара жанның нәзік сезімге толы бір-біріне жазған хаттары. Кедей шенеунік Макар Девушкин мен жетім Варенька Добросюлованың бақытсыздықты ғана емес, сонымен қатар бақытты да кешіп жатқандығы әңгімеленеді. Достоевский орыс әдебиетінде алғашқылардың бірі болып, қарапайым кішкентай адамның тағдырын үлкен бір әлеуметтік трагедияға айландырды. Бұл жерде адамдардың аянышты халын айтып қана қоймай, олардың ішінде тұнып жатқан қазынасын, рухани қуатын, адамгершілік бұлағын аша білді. Достоевскийдің осы қасиеті қазақ халқының ұлы ақыны Абайды еске түсіреді. Жазушының бар өмірі халыққа берері шығармасы болса, осы 2 жазушының шығармаларынан біз ұқсастық табамыз. Абай алысқан күштілер мен жуандардың әлсізге жасаған озбырлығы мен қиянатына қарсы Достоевский да алысып өтті. Қазақтың ұлы ақыны сияқты орыс жазушысы да кем кетік пен көңілдің жебеушісі болды. Достоевскийдің «Қылмыс» пен «Жаза» романында да Раскольников образы тағдыры арқылы да осы өктемдікті, озбырлықты адамның адамға көрсеткен үстемдігі әңгімеленеді. Ұлы таланттың қаламынан өте көп шығармалар жазылды. Атап айтсақ, қор болғандар мен қорланғандар, ағайынды Карамазовтар, жас өспірім, ойыншы, нақұрыс, өлі үйден хаттар, тағы басқа да көптеген шығармалар. Оның Пушкин туралы сөз, жазушы күнделігі, тағы басқа да әдеби еңбектерінің алар орны да ерекше. Көрмедегі Шоқан Уәлиханов шығыстанушы, Тахауи Ахтановтың «Көкейтесті», тағы басқа да жинақтарында осы қазақ ғалымы Шоқан Уәлиханов пен орыстың ұлы жазушының достығы, бір-біріне жазған хаттары, ақыл кеңестері айтылады. Мысалы, Достоевский Шоқанға өз халқыңның көз ашық жоқшысы бол деп кеңес береді. Ал мына бір кітапта Шоқанның Достоевскийге жазған хатын сіздерге оқып берсем. Семейде сізбен бірге өткізген аз ғана күн маған ұнағаны сонша, енді міне сізбен тағы жүздесуді ғана ойлап жүрмін. Мен адамның нәзік сезімдері мен ақ ниеті туралы жазуға шебер емеспін. Бірақ оның түкке қажеті жоқ деп санаймын. Менің сізге қалай бауыр басып қалғанымды және қалай жақсы көретінімді әрине өзіңіз де жақсы білесіз деп жазады Шоқан Достоевскийге. Достоевскийдің кейіпкерлері барлық проблемаларды өздері шешеді. Оның шығармаларында өз мақсатына қол жеткізіп, жайбарақат өмір сүріп жүрген адамды көрмейміз. Барлық кейіпкерлері ұлы азап шегушілер.
Достоевский әлемі тек қасіреттен құралған сияқты. Оның кейіпкерлерінің қайғы қасіреті басқа жазушылардың шығармаларына қарағанда әлде қайда көп секілді. Достоевский адамдарды бір күрделігі мәселеге тап болған кезде ғана өзіне кейіпкер болуға лайықты деп есептейді. Бұл туралы Достоевскийдің кейіпкерлері туралы Цвейк пен Маруаның әдеби психологиялық портреттер, әдеби портреттер кітабындағы Достоевский кейіпкерлері бөлімінен оқуға болады. Жазушы шығармаларының бізді әлі күнге тебірентетін тақырыбы мейірім. Оның адам баласына деген мейірбандығында шек жоқ. Ол дүниенің барлық ыстығы мен суығын жүрегімен қабылдады. Осы арада тағы да «Жүрегім менің қырық жамау, қиянатшыл дүниеден» деген абай зары еріксіз есіңе түседі. Өйткені ол да жапа шеккендер мен қорлыққа түскендердің айнымас жоқшысы болды. Әлемде жазушы Федор Достоевскийдің өмірі мен шығармашылығына арналған жеті мұражай бар екен. Соның бірі осы Семейде орналасқан Достоевскийдің әдеби мемориалдық мұражайы. Мұражай 1971 жылы 7 мамырда ашылған. Мұражайдың алдында қоладан жасалған Шохан Уәлиханов пен Федор Михайлович Достоевскийдің достығы деген ескерткіш мүсін бар. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында Қазақстанның киелі 100 нысанының құрамына осы Семейдегі Достоевскийдің әдеби мемориалдық мұражайы да енгізілген. Бұл туралы осы көрмеде қойылған Семейдегі Достоевскийдің әдеби мемориалдық мұражайы атты кітаптан толық біле аласыздар. Сіздерді Достоевскийдің 200 жылдығына арналған кітап көрмесін тамашалауға шақырамын.